Елімізде инфекциялық аурулар бойынша жағдай тұрақты. Халықты иммунау жоспарлау түрде жүріп жатыр. Мәселені бақылауды өз қолына алған вице-министр аймақтармен бейне конференция арқылы кездесті. Мамандардың айтуынша, соңғы уақыттары тұрғындардың вакцинацияға деген оң көзқарасы байқалады. Оған осы жылдың басынан бері 2300-ге жуық адамның екпе қабылдағанын дәлел. Ал 2016 жылдары ел бойынша 250 адам ғана инфекциялық ауруларға қарсы вакцинация алған. Отырыста емдеу ұйымдарының тұмау маусымына дайындығы, оған қарсы вакцинациялау, стационарлық көмек көрсетуге дайындықтары да пысықталды. Вице-министр жұқпалы аурулардың өршитін маусымында дәрігерлерге халыққа барынша көмек көрсетуді тапсырды. Барлық инфекциялар бойынша жағдай тұрақты деп айтуға болады. Мысалы, 30 айының 30-нан бізде бірде-бір жағдай тіркелген жоқ, тек қана осы бір жағдай Ақтөбе облысында болды. Бактериологиялық зерттеу бойынша мынандай менингококк инфекция диагноздары анықталған жоқ.